бірінші қарағанда телеарнасының эфирінде ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков, армысыздар. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандылықтар бұрынғы қала әкімі Шаймерден Оразалиновпен қоштасты. Ерен еңбегімен елге танылған саяси қайраткер 76 жасында дүниеден өтті. Шахарымызда Құран оқудан облыстық жарыс өз мәресіне жетті. Жүзден жүйрік атанып, бас жүлде алған қариға жеңіл автокөлік табысталады. Қарағандылықтар бұрынғы қала әкімі Шаймерден Оразалиновпен қоштасты. Ерен ерлігімен елге танылған саяси қайраткер 76 жасында дүниеден өтті. Марқұмның жақындарына көңіл айтып, ақтық сапарға шығарып салуға замандастары, әріптестері, достары мен қала және облыс басшылығы жиналды. Марқұммен қоштасу Станиславский театрында өтті. Шаймерден Әбілмәжінұлы 1987 жылдан 1997 жылдар аралығында облыс орталығын басқарды. Нағыз қиын қыстау заманда кеншілер астанасына басшы болған азамат іскерлігімен, ақыл парасатымен ел ішінде құрметке бөленіп, халыға әкім атанды. Көрнекті қоғам және саяси қайраткерді соңғы сапарға шығарып салуға Шаймерден Оразалиновты адал дос, сенімді әріптес, білікті басшы және жақсы адам ретінде танитындар жиналды. Марқұмның туыстары мен достарына облыс әкімі Ерлан Қошанов та көңіл айтты. Аймақ басшысы Шәкен ағаның елге адал қызметі бүгінгі ұрпаққа үлгі екендігін айтты. Қаншама лауазымды қызмет істесе, қандай мүмкіндіктері болса да, өмірден артынан бір жіп алып кетпей бара жатқан нағыз адал азамат. Бізге бауырларына, келешек ұрпаққа нағыз үлгі болатын абзалары. Міне сондықтан әрине бұл қайғы тек қана отбасының қайғысы емес, бұл қайғы барлық қарағандылықтардың қайғысы. Шаймерден Оразалинов еңбек жолын Қарағандының көмір кенішінде қарапайым қызметтен бастады. Екі мәрте халықтың сенімін арқалап, парламент мәжілісінің депутаты болды. Ал соңғы жылдары Қазақстандық электроэнергетика ассоциациясына жетекшілік етті. Қаламыздың бұрынғы әкімі туралы жақсы сөз айтып, жақындарын сабырға шақыруға жиналғандардың арасында көпке танымал және лауазымды тұлғалар көп. Олардың қатарында парламент депутаттары мен энергетика вице-министрі де бар. Әлден бақиға озған Шаймерден ағаның жарқын бейнесі біздің бәріміздің жүрегімізде сақталады. Ол кісі біздің Қарағандыға, Қарағанды облысына, республикамызға сіңірген еңбектері әрқашан халықтың жүрегінде, олардың жадында. Ол кісі тек қана осы шаруашылық басшы қызметтермен қоса біздің парламентімізде екі шақырылым депутат болды. Шаймерден Әбілмәжінұлы еңбек жолында көптеген медальдар және ордендермен марапатталған. Петропавл қаласында дүниеге келгеніне қарамастан, Кеншілер қаласында білім алып, осында қызмет атқарды. Қарағандылықтар тау тұлғалы азаматты еліміздің көмір мен энергетика өнеркәсібінің және қаламыздың дамуына үлкен үлес қосқан білікті басшы ретінде есте сақтайды. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінде өрттің алдын алу тақырыбында брифинг өтті. Мамандар әсіресе жаз мезгілі басталғаннан кейін тілсіз жау саны артады деп отыр. 2018 жылдың өзінде 192 гектар алаңда 13 өрт оқиғасы тіркелген. Жазғы өрт қауіпі кезеңінде Қарағанды облысы аумағында 438 гектардан астам алаңда 24 жану орын алған. Бұл көрсеткіш 2018 жылмен салыстырғанда 84%-ға артық. Ең қауіптісі 2017 жылы Нұра ауданында тіркелген. Онда 5000-ға жуық гектар жер өртеніп кеткен. Сондай-ақ саяжай алқаптарында да тілсіз жау саны артқан. Бүгінгі күннің өзінде 10 қызыл жалын тіркелді. Төтеншіліктер көп жағдайда өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтамауына байланысты дейді. Табиғи өрттермен жануды пайда болу себебі тұрғындардың өтпен абайсыз болуынан болады. Сонымен қоса саяжай маусымы басталды. Саяжай учаскелерінде өрт саны артты. Бұл азаматтардың үй маңындағы аумақты құрғақ шөптен
жанғыш қоқыстың тазарту кезінде өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтауына байланысты. Сондай-ақ орманды далалық алқаптардағы жану ошақтарын анықтау ғарыштық мониторингпен қадағаланады. Бұл заманауи технология көмегімен жинақталған ақпараттар құтқарушылардың қызыл жалын тұтанған аймаққа тез жетіп жылдам іс-қимыл жасауына ықпал етеді. Төтенше жағдайлар департаменті мамандары өрт қауіптілігі жоғары кезінде аса мұқият және абай болуға шақырады. Айжарқын Сейсен, Жасла Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда Құран оқудан облыстық жарыс өз мәресіне жетті. Бес күнге созылған сайысқа аймағымыздың аудан мен қалаларынан 60-қа жоқ адам келген. Үміткерлерге қойылған басты талап Құранды жатқа оқып қана қоймай, мәнерлеп әуезбен айту. Жүзден жүйрік атанып бас жүлде алған қариға жеңіл автокөлік табысталады. Осылайша әр қатысушы қасиетті кітаптағы сүрелерді әділғазылардың алдында еш мүдірмей айтып берулер тиіс. Бес күн бойы 30-дан астам үміткер Құранның 30 парасын жатқайтып, өз бақтарын сынаған. Ал бүгін ерлер арасындағы сайысқа 25 қари қатысып отыр. Солардың бірі Ағадыр кентінен келген Әділ Төребек. Ол 7 жасынан бастап Құран сүрелерін оқи бастаған. Облыстық деңгейдегі жарысқа бірінші рет қатысып отыр. Әділ ең бастысы сыйлық емес, Құран сүрелерін дұрыс жеткізу мен үшін маңызды екенін айтады. Алла-тағала деді, өз жаттаған дәрежелерімен көтерілдіңдер деп. Сол сияқты жаттаған әрбір Құранымызды сол Алланың разылығы үшін деп, сыйлық үшін емес, Алланың разылығы үшін деп, және де Алла-тағала сол күтпеген жерден енді бағышланады ол жерде. Сол сияқты Алла-тағала әрбірімізге жаңағындай сынап, бір-бірімізге жаңағындай бірінші орын береді. Жаңағындай бірінші орын алмай қалатын адамдар бар, мықты болса да, ол Алланың сынағы. Енді Алла-тағала қайсымызға бұйырады. Жалпы жыл сайын ауқымы кенеген бұл жарыс имани құндылықтарды насихаттап, қоғамдағы діни сауаттылықты арттыруға негізделген. Бүгінгідей сайыстар өскелен ұрпақтың Құран оқуға деген құлшынысы мен жаман әдеттен аулақ болуына септігін тигізетін анық. Сондықтан бұл дәстүр алдағы уақытта өз жалғасын таппақ, дейді жарысты ұйымдастырушылар. Енді бұның мақсаты жалпы жастарды Құранға оқуға ынталандыру, Құранды түсіну, сонымен де тәрбие алу деген секілді. Өйткені ислам бізді не істейді? Жақсылыққа тәрбиелейді. Құдай қаласа бұл әрі қарай жалғасын табады. Дәстүрлі бойынша иншалла біз оны әрбір жылы, Құдай қаласа әрбір жыл ұйымдастырып отырамыз деген ниет бар. Жүзден жүйрік атанып бас жүлде алған қариға жеңіл автокөлік табысталады. Ал екінші орын үлкен қажылыққа тегін жолдама. Үшінші орында екі жүлде. Оған да кіші қажылыққа тегін жолдама қарастырылған. Айжарқын Сейсен, Сергей Высоковцев, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды су компаниясы қайта жаңарту жұмыстарын бастайды. Ағымдағы жылы мекеме 2015-2019 жылдарға арналған инвестициялық бағдарламаны жүзеге асыру жұмыстарын аяқтайды. Қаламыздағы бірқатар көшелерде су құбыры желілерін ауыстыруда жоспарланып отыр. Алдағы уақытта атқарылатын шаралар жайлы толығырақ арнайы ұйымдастырылған брифингте аталған компанияның өкілдері айтып берді. Қарағанды су жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің сумен жабдықтау қызметінің басшысының айтуынша, биыл облыс орталығында 45 шақырымдық су құбырының желісі ауыстырылады. Жөндеу жұмыстары Нүркен Әбдіров, Ерубаева көшелерінде және Михайловка, Пришахтин шағын аудандарында жүргізіледі. Ал өңірлерді дамыту мемлекеттік бағдарламасы аясында Алиханов көшесіне құны 2 миллиард теңгеден астам қаржыға су құбырларының негізгі жүйесі қайта жаңартылады деп күтілуде. 2014 жылдан бастап 2018 жылға дейін 40 шақырымға жоқ негізгі коллекторлар қайта құрылды. Бұл жалпы ұзындықтың 30% құрайды. Өткен жылы су құбырларының 45 шақырымы ғана ауыстырылды. Сондықтан құбырлардың тозу 66%-дан 65%-ға дейін төмендеді. Ал 2016 жылы Нұрлы жол республикалық бағдарламасы аясында Гоголь көшесінде жалпы құны 818 миллион теңге болатын, ұзындығы 4,5 метр, диаметрі 450-ден 630 мм-ге дейінгі су құбыры желісі қайта жөнделді. Қарағандыда соңғы 8 жылда 345 шақырымға жететін су құбыры жаңартылған, 58 технологиялық есептеу аппараттары орнатылған. Бұл құрылғылар судың есебін жүргізуге, шығынын азайтуға, қызмет сапасын арттыруға септігін тигізді. Айта кетсек, кәріз жерлерін ауыстыру компанияның маңызды міндеттерінің бірі.
2009-2018 жылдар аралығында 98,66 шақырым кәрі желісі ауыстырылды. Яғни жалпы ұзындығы 14% құрайды. Бұл жұмыстардың 61 шақырымы жергілікті қаражат есебінен жүргізілсе, 20 шақырымы бюджет қаражатымен іске асырылды. Бүгінгі таңда өңірімізде су тазарту құрылғыларының тозығы жеткен. Сондықтан да компания оларды түбегейлі жаңарту жұмыстарын қолға алмақ. Айдар Дөренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші арағында телеарнасы. Биыл Кеңес одағының батыры Нүркен Әбдіровтің дүниеге келгеніне 100 жыл. Осыған орай аймағымыздың өнерпаздары алғаш рет Жезқазған қаласында өтетін ардагерлер ән саладатты хор ұжымдарының облыстық фестиваліне қатысады. Байқауға аттанбас бұрын барлық қатысушылар Ұланғайыр даланың ұлы перзентінің қаламыздағы еңселі ескерткіш алдында салтанатты жиын ұйымдастырып, асыл азаматты еске алды. Салтанатты жиын батырдың ескерткішіне гүл шоқтарын қоюдан басталды. Бейбіт өмір мен ел бірлігін аңсаған Нүркен Әбдіров 1919 жылы Қарқаралы өңіріндегі қазіргі Нүркен ауылында қарапайым шаруаның отбасында дүниеге келген. Кейін атанасымен бірге Қарағандыға қоныс аударып, осы қалада әуе клубында ұшқыш мамандығын меңгереді. Соғыс басталғанда Нүркен Орынбордың авиа училищесінің курсанты болып оқып жүрген еді. Осылайша 20 жасында алғаш әуеге көтеріліп, шудың дәмін сезген өжет жігіт оқуды аяқтай сала, үйіне де бармай 267-ші әуе дивизиясының 808-ші шабуылшы полкының құрамына майданға аттанады. Барлығы 17 рет әуе шайқасына қатысқан Нүркен жаудың 18 танкісін, 46 жүк машинасы мен көлігін, оның ішінде оқ-дәрі тасыған 18 керуенді, бірнеше жабық атыс ұясын, талай жау әскерін жайратқан. Аты аңызға айналған тұлғаны жерлестері мақтанышпен еске алады. Барлықтарыңызды келе жатқан ұлы женіс күнімен шын жүректен құттықтаймын. Ардагерлер ән салады фестивалі биыл алғаш рет Жезқазған қаласында өткелі тұр. Бұл жолғы шараны біз Кеңес одағының батыры Нүркен Әбдіровтің 100 жылдығына арнап ұйымдастырамыз. Барлықтарыңызға тек сәттілік тілеймін. Ардагерлер ән саладатты дәстүрлі фестиваль Қарағанды облысының мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасы мен Қазақстан Республикасының ардагерлер ұйымы облыстық филиалмен бірлесіп ұйымдастырылды. Кенді өлкеде өтетін шараға қатысуға бара жатқандардың қатарында Сүлейменова Рымбала да бар. 82 жастағы әжей Абай қаласының намысын қорғайды. Зейнеткердің хорда ән салып жүргеніне 15 жыл болыпты. Енді бүгін сонау Жезқазғанға біздің отанымызды тешісік намына 74 жыл болды. Және Нүркен Әбдіровіміздің батырымыз жүзге келеді. Мен былайша айтқанда мына кісінің Светлана мен қарындасымен бірге бір жанмын екен оқығам. Жезқазған қаласында өтетін шараға облысымыздан жұмылдырылған 450 адам қатысады. Өнерпаздардың жасы 55-тен 85 жасқа дейін. Аталмыш фестиваль 3 мамырда бастау алады. Айдар Дөренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандылық Шахтер футбол клубы биылғы маусымындағы 3-ші жеңісіне қол жеткізді. Ел чемпионатының 8-ші турында арқа жігіттері Ақтөбе командасын дізе бүктірді. Нұрсұлтан қаласында өткен кездесу 3-0 есебімен жерлестеріміздің пайдасына шешілді. Тамабай қақпасы әулете пас және Пешич! Ал Оралхан Өміртаев бұл кездесудегі. Кездесуде бірінші болып есепті кеншілер командасы ашты. 68-ші минутта сұрмергендігімен көзге түскен Оралхан Өміртаев алғашқы голдың авторы атанды. Араға 7 минут салған эстондық легионер Сергей Зинеев есепте еселеді. Қос ұжым арасындағы ойынның аяқтылар сәтінде Шахтер футбол клубының шабуылшысы Иван Пешич таблодағы көрсеткішті 3-0-ге жеткізіп, осы бәсекенің нүктесін қойды. Алға қарай пас, сонымен Пешич, есеп 3-0 Иван. Арқа жігіттері қазіргі таңда 10 ұпаймен турнирлік кестеде 7-ші орынға орналасты. Ал 6-ші мәрте жеңіліс тапқан Ақтөбе клубы соңғы 12-ші орынға жайғасты. Шахтер футбол клубының келесі кездесуі 5-ші мамырға жоспарланып отыр. Бұл жолы жерлестеріміз сырт алаңда Көкшетаулық Оқжетпес ұжымымен өзара кім мықтыны анықтайтын болады. Айдар Дөренұлы, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы.
Бүгінгі айтарымыз осы. Егерде қандай да бір ақпаратпен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42649 телефоны бойынша хабарласуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.